14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Армыстар ардақты ағайын, қайырлы кеш, қадырлы ай ажарлы, гүл өңді, күн келбетті, күн дидарлы қазақтың аялы қыз-келіншектері. Эфирде тәтті тайым бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Күнсұлу Тұрғынбекқызы біздің студиямыздың қонағын шақыруға рұқсат етіңіздер. Ол өздеріңіз тұрақты барып көріп тұратын Мұхтар әуезов атындағы Академиялық драма театрының белді актрисасы, әнші, ақының жары, аяулы жар, асыл ана, Рыстыкелін Айзада Сатыбалдиева, менің асыл құрбым, студияға қонаққа келіп, көзайым болып жатырмыз. Жаным сол, рахмет, қош көрдік. Қош көрдім. Қуаныштымын келгеніме. Иә, маңдайың жарқырап, шынымен күн дидарлы болып тұрсың, сондықтан осындай теңеусізді айтқан майып етпесіздер деп айтқым келеді. Айзаш, енді өзіңді құрбым ретінде, жалпы жақсы араласатын нәзік аяулы жан ретінде жақсы танимын. Ас үйде де керемет бес аспап екенін білемін десе де, бүгін Айзада мен жақсы әдемі салалы әңгімені құрып тұрып, керемет тағам түрін әзірлейік деп тұрмын. Жалпы біз Еуропа тағамдарына көбірек көңіл бөлеміз. Бұрын-соңды жасап көрмеген тағамдар. Бізге керегі мына кәдімгі қабырға. Қойдың қабырғасы. Қойдың қабырғасы, иә. Қойдың қабырғасын былай әдемі етіп турап аламыз. Оны алдын ала жаңа тұздап, маринаттап деп айтып жатамыз ғой, солай жасап алдық. Бізге күріш керек болады, ол бізге кейіннен салат жасайтын боламыз. Бұған баклажан, сосын жаңағы қызанақ керек болады. Міндетті түрде розмарин, бір бас кішкентай пияз керек болады. Осыдан біздің керемет дәмді тағамымыз әзір болады. Бізге қажетті табамызды отты қойып, ысытып, қыздырып аламыз. Айзаш, ау. Енді қазір жаз бойына, ала жаз бойына сьомкадан бас алмай сіздер керемет сондай бір шығармашылық даму үстінде, шығармашылық ізденістердің үстінде болдыңыздар. Сол сьомкаларға байланысты көптеген көрермендер енді бізде сұрап жатамыз ғой, қонақ ретінде кімдерді көргілеріңіз келеді деп. Инстаграм парақшасында көзің түскен көптеген жаңағы аналардың образында көріп жатыр, көптеген сериалдардың басты кейіпкер ретінде көріп жатыр, сізді сөйтіп айтып жатыр. Осы сериалдарда енді кейде актерлар болады, бірін-бірі қайталап таптаурын болып жатады. Сізде бәрі әр қалай, осы жөнінде айтсаңыз. Бәрекелді. Иә, біздің енді әртіс мамандығы болғаннан кейін екеуміз бірге бір шаңырақта қызмет істегеннен кейін театрдан бөлек экраннан, кино әлемінен, сериалдардан тапсырыстар алып, кастингтен өтіп, осылай бұйырған дүниеге түсіп жатамыз. Биыл жазымызда сондай бір қарбаласты дүниелер болды. Бір төрт проектіден жұмыс атқардым. Оның ең алғашқысы көрермендерге жол тартты. Отыңды өшірме деген сериал. Сол дүниеде, сол сериалда өте жақсы біздің қара шаңырақтың әртістері болды, майталман әртістері болды. Өте бір шығармашылық ізденістер жақсы жүрді. Режиссер мұрза сол кісілер мен актерлардың арасында өте бір шығармашылық керемет ізденістер болды. Қазір енді ол ұжы міне экраннан өтті, халықтың ыстық ықыласына бөленді. Жай жұмысқа кетіп бара жатқанның өзінде рахметін айтып атады жақсы деп. Бәрекелді. Еңбектің еленгені. Рахмет, рахмет. Жемісін жеген. Тәуба дейміз. Осыдан. Және де әрине, отыңды өшірме деп, қазіргі таңда еліне салып, араға ай салмай, жыл салмай, дем арасында ажырасып, ата-ананың көңіліне қаяу салып жататын жұбайларда аз емес. Сондықтан осы мақсатта мен ойлайым, бұл ненің көтеретін жүгі кәдімгі ауқымды. Бәрекелді. Біз енді, Айзаш, мен қыз-келіншектерге айтып өтейін, бізге не қажет болған, маринатталған болған кезде кәдімгі қыздар, естеріңізде болсын, міндетті түрде мына тәтті бұрыш, айтып жатамыз ғой, паприка, иә, паприка, тұз, бұрыш, аздаған чеснок, розмариннің бір-екі талын ғана салып, бір жарты сағатқа алдын ала осылай қойып қойсаңыздар, әп сәтте дайын болып шыға келеді. Міне, мінеке. Қызған сияқты. Былай қылып, әдемілеп, екі жақтан тез-тез қуырып ала қоямыз, мінеке.
күн сұлумен не істейін, қандай көмектесіп? Қазір, оны, мынаны қорып тұрып, қазір бізде не бар, күн күрсте қояйын. Мінеке қадірлі қыз-келіншектер, біз мінеке қойдың қабырғасын екі жақтан ғана жаңағы айтып жатады ғой енді, алтын түстес етіп деп осылай қорып аламыз да, бұны қазір біз ыстық пешімізге тағы да бір, біраз уақытқа өзі дегдіп жеткенше қорып тұрамыз. Бұны біз қазір ыстық пешімізге салып алсақ, қайзаш, аха, қазір көмектесіп. Мынандай пешіміз қызып жатыр, оған мынандай фольга дейміз ғой. Фольга. Фольгаға былай саламыз да. Екінші жағын қайтарып. Аз ғана қорып алдық, мінекей енді осыны. Бұның ең бастысы қыздар, мына пошымын өзгертпеу керек. Соны абайлаймыз. Мынау тез қорып алған себебіміз, мына қойдың еті жаңағы сөлі бөлініп кетпесін деп, ішінде сөлі тұрса, ол тіптен керемет болады. Жегенде жып-жымсақ болып, тамаша болып, ғажап болып піседі. Бұл біздің неміз қорылып жатқан кезде, біз қазір бетін былайша жабамыз. Енді өзіңіз әдемі салалы саусақтарыңызбен жанын бүріп тастасаңыз. Жалпы үйде балаларды әртүрлі дәмді тағамдардан не сұрайды жалпы үйде? Қазір енді балаларымыз ер жетті, бой жетті. Қызымыз өнер академиясында екінші курс оқиды бейіл. Ол қызымыз мен қалайда тән сұлулығын ретке келтіруім керек дейді тағына, ол қызымыз кешке дұрыс тамақтану жолымен. Иә, дұрыс тамақтану жолымен. Ал енді баламыз қазір дарын, республикалық дарын қазақ тілі әдебиетін тереңдетіп оқылатын білім ордасында. Ол кісі сол жақтың өкіметтің тамағымен, білім ордасының тамағымен. Ал келген кезде сенбі, жексенбілерде үйге келген кезде осында тағы да інішектеріміз бар, студент, сол бәріміз отырып тамақ ішеміз енді. Беш бармақтан бастаймыз. Аппағана асының. Келген кезде ол кісілерде уже балаларымыз өзімізге қонық болып қалды. Жексенбі келген кезде бірінші кезекте біз беш бармақ жейміз. Қолдарын салып тұрып, мамасының, анасының беш бармағы. Одан кейінгі кезек, біз үйішімізбен сорпа тамақтарын жақсы көреміз. Сорпаға енді неше түрлі. Қызымызға дайында десек, үміт қызымыз. Ол енді көбіне көкөністерден дайындайды. Өте жақсы, өте жақсы. Қазіргі таңда осы балалардың дұрыс тамақтану жолына ерекше көңіл бөліп жатқаны қуантарлық жағдай. Әне-не, дұрыс тамақтанған қыз балалардың бойынан дұрыс ертең ұрпақ та келеді, дұрыс қой? Әрине, болашақ аналар ғой. Болашақ аналар. Бала деп қарасақ. Айзаш, Әл-Хайыр дейтін біздің мұнада керемет тақташамыз бар. Керемет тақташыларыңызда керемет екен. Мен сізге бір керемет жұмыс беріп қойсам, майдалап қана өзіңіздің қолыңызбенен мынау жартылай етілген қызыл балық қой, соны кішкентай-кішкентай ұсатып квадрат қылып тұрасаңыз. Қадірлі қыз-келіншектер, біздің қойдың қабырғасы мына жақта өзінің бабыменен пісіп жатыр. Осылай фольгаға орап саласыздар, себебі сөлі өзінде жұмсақ, сондай болып пісу керек. Енді біз мына майымызды құйып қояйық, бұған біз мына баялдыменен қызанағымызды қуырып аламыз. Бұны тұраған кезде, мынандай үлкен демес, кіші демес, бұлай қатты жүңішке де болып кетпеу керек, қатты жуанда болып кетпеу керек. Осылай етіп тұрап аламыз. Шеңберлетіп, қазір қуырғанға да ыңғайлы болу керек енді. Соншалықты не демес, неке? Енді жалпы қазір енді театрда жаңадан шығармашылық бір үлкен қойылымдар, содан кейін мына жаңадан спектакльдер әзірленіп жатыр, сол бұл көрерменді қандай бір жаңа дүниемен қуантасыз бұйырса? Иә, бұл біздің қара шаңырағымыздың күнсұлу өзің білесің, екеміз бірге қызмет жасаймыз. Қара шаңырағымыздың бұл 93-ші маусымын аштық, Алла нәсіп етіп. 93-ші маусымын халыққа жаңа туындысы Шыңғыс Айтматовтың «Ғасырдан да ұзақ күн» деген қойылымын. Міне күні кеше ғана
халыққа ұсынылды. Үлкен жақсы пікірлер айтылуда. Біздің қызметтестер, шығармашылық қызметтестердің баршасын құттықтаймын. Жаңа дүние деген өзің білесің ғой. Біз қазір міне ана баламыз десек, бұл театрымыздың, қара шаңырағымыздың үлкен жетістігі. Жаңа өмірге келген туындысы. Осы ғасырдан да ұзақ күн деген шығармамыз, спектакліміз көрерменге жол тартты. Енді Бақыт Беделхандай үлкен азаматтың жары болу қаншалықты, әрине расында да ақынның жары болу оңай емес дей тұрған менде, сол кісінің бақыт болып қалыптасуына сіздің де септігіңіз бар. Осы жайында айта кетсеңіз. Ой, бәрекелді күн сұлу, ыстығы қыласыңызға мыңда бір рахмет. Ақ сөз жарым ырыс дейді ғой, жүрегімді бір нұрға бөліп отырсыз. Енді біріншіден жаратушының үлкен сыйы деп ұғамын. Сондай азаматпен таныстырып, шаңырақ көтеріп, міне 25 жылды да артқа тастаған жайымыз бар. Бәрекелді, 25 жыл өтіп кетті. Құдай қаласа міне өсіп өніп, ұрпақ сүйіп, көктеп көгеріп отырған жағдайымыз бар, оған сансыз шүкіршілік айтамыз. Бәрекелді. Ал енді ол кісінің үйдегі отағасы ретінде бір бөлек, ал енді халыққа ақын азамат ретінде танылады. Қоғамда ол кісінің өткір тілді, шыншылдықты жақсы көретін қоғам қайраткері ретінде жақсы таниды. Соның бәрі біздің отбасымызға тек жақсылығымен ғана тигізеді әсерін. Өйткені қалай десем екен, балаларымыздың өзіне өтірік сөйлеуге мүмкіндік бермейді. Не айтсаң да ойланып айт дейді, бет алды сөйлеуден қашық болды. Сөз қадырын. Иә, сөз қадырын ұғу керек. Көңіліңе не кетсе соны айтпау керек. Ауыздан шыққан сөз айналып келіп өзіңе тиеді деп, соның бәрін балалардың санасына жас кезінен ұғындырып отырған жағдайы бар. Айзаш, енді білеміз, бақтағам жағынан болсын, өзің жағынан болсын, алтын құрсақ көп бала дүниені алып келген үлкен отбасының жаңағы келінісіз, қызысыз дегендей. Енді сонда үлкен ұлағатты жаңағы отбасына келіп, сондай ақ жаулықты аналардың батасын алып жүрген жайың бар. Жалпы келін мен ененің арасындағы сыйластық қандай болу керек? Мына 21-ші ғасырда жаһандану заманы, барлығы тегі алға қарай талпыну заманында біздің өзегімізден айырылмаудың бірден бір түп тамыры сол біздің көп семьяда, көп бала шағалы семьяда өсіп өнгеніміз шығар деймін. Ауылдың тәрбиесі, топырақтың тәрбиесі, құнары бойымызға сіңгендігінен шығар деймін. Енді мен де үйдің 12-сімін. Ол біздің үйдің отағасы да үйдің 12-сі. Әні. Біздер бір нанды... Екі сүт кенже қосылып. Екі сүт кенже қосылып. Бір нанды біз бөліп жемесек, біздің үйге күнделікті бір кісі адам келмесе, көңіліміз кішкене қалып қалатын жағдай бар. Неге осы... Біздің үйдің кісінің тағы да бір ұстанымы бар. Қараман жесең де, қара су берсең де, көңіліңді бер, көңіліңді бер. Көңіліңді бер дейді. Қыздар, келіншектер, қараңыздаршы, отағаларың сізге осындай сөзді айтса, қараман жесеңге көңіліңді бер, көңіліңді бер дейді. Ол ниетіңді тарылпа деген бірден бір себеп, өйткені ол кісі шығармашылық адам болғаннан кейін қасында қаншама ер азаматтар, сол бәкеңнің өнерін, өзінің азаматтығын сыйлаған азаматтар күндізде, түндізде, таңда да кіріп келеді. Сондай сәттерде мен ешқандай қарсылығымды білдіріп деймін. Басында бір кішкене бір кендекшілік болғанда қалай енді. Сүнің кіремей. Адамның жеке уақыты болады деуші деп. Дегіміз келген, бірақ... Дегіз бейтастады ма? Ол енді соны дергезінде түсініп, соны дергезінде қабылдаған өзіме де риза болып қоям кейгенде. Жақсы, ғажап. Ал енді біздің аналарымыз шіркінай, ең жалпы қазаға елдерінің керемет бағалаймын, басым дейем қазаға елдерінің алдында. Ол кісілер ешкімнің ала жібін аттамаған, ешкімге сөз... Адал, сөздің біреудің көңіліне қаяу келтірмей, осы ұрпағым өссін, ұрпағым өнсін деген тілек ниетпен ғана өсіп өнген аналар сол кісілердің тәрбиесін алғаннан кейін мен енеме ешқандай қарсы сөйлеуге менің қақым да жоқ, құқым да жоқ. Ол кісінің мына құрақ құрау, көрпе жастық жасау, ол жағынан енді бес аспап. Ғажап. Енді сөздің мәйегін сөйлеп, мақал, мәтел отырған жерінде суырып салып, өлеңдетіп сөйлеген кезде менің
ене мен жететін, ене жоқ шығар деп мен қамырқанып отырам. Ене келіндері енесін мақтаса, осында етіп мақтасын. Бәрекелді. Қыздар, келіншектер, әңгіме деген керемет жарасын болып тұр, бірақ десе де біз негізгі тағамызды ұмытпайық. Мына біздің қойдың қабырғасы әбден өзінің майына, сөліне шыланып пісіп жатыр бұйырса. Аздаған уақытта ол дайын болып қалады, Алла қолдаса. Енді бұған бізге не керек? Мына жердегі кішкентай ғана мына пияздың басы. Теттай тағы да қошайын. Жетін кірейді, осыны езін кіреміз да. Сарымсақ. Аха, сарымсақты майдалап тұрап, ішіне қос жіреміз. Қазы бұл енді... Керемет екен, езі деген осының өзінде мұрын жарып бара жатыр. Сондай ма? Yeah. Бұл енді... жаңаға бұл қой етінен мынау біздің дайындап жатқан ас мәзіріміз Алматы деп аталады. Қандай керемет, а? Жалпы Алатаудың бөктерінен орын теуіп, сәукелесін көкке шашыратқан Алатау баурайынан орын теуіп тұрған біздің Алматы қаласының мәртебесі бөлек қой қашанды. Ал енді тәтті тайымда ал ару қала Алматымызға арнап Алматы дағамы мүлдем дәмі керемет қой. Бәрекелді. Оны ақынның жары Айзада дайындасы. Берудеңіз. Тіпті сұмдық қой. Берудеңіз. Күнсұлу, сізге шексіз ризашылығымды айтайыншы. Мәртебемді осы асқақтатып отырғаныңызға. Енді мен... Көңіліңізді жаратушы Рабым еселеп көтерсін, рахмет. Ау, мен жаным. Жалпы білгеннен кейін өмірде деген бір-біріміздің мерейімізді асырып, мәртебемізді көтеріп жүргеннен артық не бар? Жалпы. Енді бұған бар ғой, Айзашау, не саламыз десеші? Бір қызықтың әңгімесі мұнада. Бұған мұна соусымыздан қойып қоямыз да, араластырып жіреміз. Мұна чили, мұна чили, мұна өстіречіні деп айтып жатырмыз құбағандан. Аздап қанасы, бұдан саламыз, осы мұна өстіреден аздап қана саламыз. Енді бір-бір қасық болу керек. Мен кішкене, бұл соустармен енді ғана жұмыс жасап үйреніп жатырмын, сондықтан мен оны қатты салып жүруге де қорқамын. Себебі жаңаға бізге не істеуге болмайды, аздап қана тұздап жерек, қатты тұзды да болмасын, өйткені біздің қой етіміз өзінің сөлменен пісіп жатыр ғой жалпы. Мына бұрышымыздан салып қояйық, аздап қана. Соустың құрамында бәрі бар ғой. Соны енді бетіп араластырамыз қазір. Мінекей, бұл өзінің несімен араласып. Есі кереметі, е? Кереметі, е. Мінекей, қазір біздің салатымыз да әзір болайын деп қалды. Қазір мінекей, менің кішкене қызанақтарым сәл пәлғана езін келеді. Дей тұрғанмен, мен бұған қазір мінекей бұны біздің қойдың қабырғасы дайын болғанша ортаға бетіп ақырын ғана сала берейін. Үстіне оның қазір дайындаймыз. Бісмилля. Бұл енді бұл керемет. Осылай рет-ретімен қойылам екен? Рет-ретімен осылай қойылады екен. Керемет. Сосын оған қойдың қабырғасын жан жағынан тұрғыза қоямыз. Болды мәселен еке. Уықтары секілді десеңші? Иә, уықтары секілді. Киіз үйдің. Киіз үйдің уықтары секілді. Осылай қоя қоямыз да. Кәдімгі генерал енемізге... Мынау енді керемет ресторанный тамақ болды ғой, ресторанның шеф-поварларынан арнайы, иә. Арнайы да тапсырыспен дайындалатын тамақтың бір түрі екен мынауының. Қыздар, келіншектер, Айзаш, енді өзіміздің жаңағы қойдың қабырғасы дайын болып қалды, соны алып шығайын, иә? Ой, бәрекелді. Иә, оны алып шығып, алып шығып, мына жерден ып-ыстық қылып, мінекей. Иә. Қандай керемет, Айзаш? Ой, қандай керемет, майына қорылып, кәдімгідей. Өз сөліне өзі бұқтырзып жатырып пісіріп. Иә. Бұны біз бір мынандай алтын түстес етіп бір қуырып алдық та. Иә. Бағдарламамыздың ортасынан қосылып қалған қыздар, келіншектер болатын болса, міне бісмилля, бұны бүйтіп қоямыз. Ақырын абайлап етіп алмай. Бісмилля. Опа. Керемет. Бұл енді ерекше әдісі. Бісмилля. Неке? Бұл қандай ғажап. Күнделікті етті асып қойып алдына бере бергенше. Алматы тамағын ұсынбайсын ба дейсіз ғой? Иә, меніңше бұл ерекше тағам түрі. Енді бұған жаңағы
сәл ғана, я, жай ғана не ретінде, әсемдеу мақсатында, розмаринның бірнесін, бұлай ғана, қазып, бісімде. Бір жетін. Төбесіне шыршалары, Алатаудың шыршалары дейсін бай. Шыршаларындай ғылып, я, бұлай. Керемет. Мінеке. Алматы тағамы, құрамы, қойдың қабырғасы 450 грамм, баялды 100 грамм, қызанақ 200 грамм, күлшетен розмарин 10 грамм, сарымсақ 2 дана, черри соусы, устрица соусы, сұйық май, тұз, қара бұрыш, паприка. Дайындалу реті. Қойдың қабырғасын алдын ала паприка, тұз, бұрыш қосып, 1-2 дана сарымсақты ұсақтап турап, және күлшетеннің 1-2 талын қосып, араластырып, жарты сағатқа қойып маринаттап аламыз. Маринатталған етті қызып тұрған майға қуырып алып, фольгаға орап, 15-20 минутқа пешке саламыз. Баялдыны дөңгелек әрі жіңішке етіп турап, майға қуырып аламыз. Одан соң қызанақты да дәл солай етіп турап, оны да қуырып аламыз. Шұңғыл ыдысқа баялды мен қызанақты саламыз. 2 дана сарымсақты ұсақтап турап қосамыз. Черри және устрица соусын және тұз бен қара бұрышты көз мөлшерімен аздап қосамыз. Бәрін араластырамыз. Тарелкеге сәндеп салып, үстіне пештеп піскен қойдың қабырғаларын реттеп орнатып, қойып шығамыз. Себебі тағамды әсем ұсынудың тәбет ашарлығы анық. Астарыңыз дәмді болсын. Қандай, ұнады ма? Е, керемет қой. Бұны енді қоя тұрамыз да, енді өзің дайындап жатқан жаңағы салатымызды қазір өз қолымен араластыра ғой жаным. Мына балықты саламыз. Балықты саламыз да, одан кейін оны менше молырақ жасайық. Бұл өте оңай, өте сонда енді бір керемет. Бұған жаңағы мына піскен күрішті. Піскен күрішті. Үйді кейде күрішті көбірек пісіріп қойып жатамыз. Меніңше мен бәрін салғанымыз дұрыс болар деп ойлаймын. Бұл ешқандай қиыншылыққа жетпейді. Бұған мына меніңше, Айзаш, мына сіз деген майонезді салып араластыра беріңіз. Ал мен мына көк пияздан аздап майдалап турап жіберейін де. Майонезді қаншалықты қоссақ екен? Майонезді енді өзіңіздің көңіл қошыңыз білсін. Майонезді көп қосқанды онша қаламай мен де. Өйткені балық, қызыл балықтың өзі өте майлы. Майлы, иә. Мен мынаны майдалап ұсақ-ұсақ етіп тұрайын. Кіні арасында. Бәрекелді. Күн сұлу. Екеуміз өмірде де, өнерде де теңдей болып келе жатырмыз ғой алтыным. Ойнап күліп, иә. Үйге қаншама өзіңнің шаңырағыңа қанша бардық. Керемет ақтастырханыңды қайыстырып тұрып, тамақтың түр-түрінен дайындайсыңыз. Күн сұлу үйіне қонаққа шақырыпты дегенде кәдімгідей дайындалып барамыз. Өйткені балды бармағымен неше түрлі тамақтарды өзің дайындайсың. Қызметтестеріміз де біледі. Күн сұлудың торттары, күн сұлудың самсалары, пирогтары дегенді. Қадірлі қыз-келіншектер, енді мінекей біздің Алматы деп аталатын қойдың қабырғасына жасалған тағамымыз әзір болды. Ал мына біздің ең керемет, әрі оңай дайындалатын бұл салаттың аты қандай, айтшыңызшы? Біле алмадым, күн сұлу. Өзің сияқты алтын балық қой? Иә, алтын балық екен. Атауы қандай керемет, алтын балық. Атауы тамаша енді. Атауы ғажап. Оған мынаның бір тәуірлеу деген аха жапырағын. Мынау дұрыс қой деймін, иә? Иә, осы әдемі болып. Осы болады. Міне осын былай әдемілеп салайық. Астына бір көрпеше төстегендей қылып. Құшасын таңды. Иә, мынаны жаным өзің бетіп толтырып салып бір қоя қойсаң. Мен одан басқа тағы да оның әрлеу әдісін қазір көрсетіп жүрейін. Бұл неге тұр дейсіздер ғой? Бұның тұрғандағысы мынандай. Ғажабынай. Толтырып салайын, ә? Толтырып, иә. Иә, жаңағы көңіліңмен деп айтып жатты дедіңіз ғой ағам. Сол сияқты. Жаңағы енді бұл балықтың қызыл балықпен түрлі дәм әзірге. Ортасына салайын ба? Ортасына салай ғой, аха. Мінікі. Ал енді тайға таңба басқандай қылдырып. Қандай қызыл жасыл. Ғажап. Енді мынаны бүйтіп, былай қылып. Бүйтіп, әзір. Шашып алмай. Ойпырмай бұл енді. Топтап-топтап. Топтап-топтап. Енді шашылып қалды. Түгетпейді.
Алатаудың етегіне қар жауды деп қоямыз да. Бүйтіп, бұнда негізі топтап беру керек мынау шамалы біздің олдырығымыз. Қасықты майлау керек шығар мүмкін? Жоқ, бұл өзде майлы. Түгетпейді, біз қазір онда оны топтап емес, бұлай. Әсемдейміз ба? Әсемде қоямыз қазір. Меніңше оны мен ештеңе бүліне қоймайды. Сондықтан, онда бұлай істейік. Шашылшаң, шашыл. Жанна ма? Жанна. Иә, бұдан қазір бүйтіп. Түу! Бұл біздің тамағымыз, тағамымыз европалық. Европалық. Бұдан ештеңе бүлінеді деп ойламаймын мен. Европалық деп білмеймін енді. Европалықтар маған тек қана көкөніс жейтін сияқты, нағыз қазақтар жейтін тамақ болып тұрған сияқты маған. Қазақтар жейтін тамақ па? Өте, иә. Калория жағынан да, майлылығы жағынан да өте керемет болып тұр. Алтын балық салаты. Құрамы: қызыл балық 100 грамм, пескен күріш 100 грамм, майонез 60 грамм, қызыл және қара икра 100 граммнан, салат жапырағы 100 грамм, көк пияз. Дайындалу реті: қызыл балықты 4 бұрышты етіп турап, піскен күрішпен араластырамыз. Көк шөпті ұсақтап турап, оны да қосамыз. Көз мөлшерімен тұз қосып, майонезбен араластырамыз. Салат жапырағын тәлекеге қойып, салатты дөңгелек ыдысқа салып, үстіне дөңгелек пішінде аударамыз. Салаттың үстіне қалауымызға қарай қызыл және қара икраны қойып, сәндеп шығамыз. Сонымен алтын балық салаты дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Бұл енді, Айзаш. Мына енді бір енді керемет әзір болды. Бір керемет көзің жауын алатындай. Бағдарламада өзі қоямын деген сұрақтарым, сауалдарымды көп еді. Дей тұрған мен енді екеуі де сонда керемет болды деп ойлаймын. Керемет, иә. Керемет, ерекше дәмді ас түрінде ұсынды. Мерекелік ас деп шығу. Мерекелік ас енді, иә. Ертең сіздің үйге қонаққа болып тұра осында әзірлеп бересің. Алтыным сол. Сөйтіп ағамның. Уәде. Не, уәде, иә. Уәде Тәңірі ақса. Иә, бәрекелді, иә. Қадірлі қыз келіншектер, мінекей біз деген Алматы деп аталатын қойдың қабырғасынан жасалған керемет ас түрі және де алтын балық деп аталатын салатты оңай тез әзірленетін салатты дайындадық. Біздің студиямыздың қонағы болып керемет бармағынан бал тамғатын осындай менің өзі құрбым, әріптесім, актриса, әнші, тағы да бір мәрте бағдарламаның аяғына қартай өзіңіздің тағы да бір екі ауыз лебізіңіз. Бәрекелді. Біріншіден сіздердің ниет пейілдеріңізге мың да бір рахмет. Осы Айзада бар деп мені студияларыңызға құтты қонақ ретінде шақырғандарыңызға шексіз қуаныштымын. Бүгінгі арайлап атқан таңымыз біздің қазақ еліне, жұртына тек қана жақсылықтар әкелсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әрбір шаңырақтың құт берекесі еселей түсін деп тілек айтамын. Тек жақсы күндеріміз көп болсын. Жақсылықты көретін көкірек көзіміз ашық болсын. Бәрекелді Айзаш, үйдегі батыр қандай, батыр балаларымыздың қызығын көріңіз, үміт қыздарыңыз үміттеріңізді арқалап, ол да бір өнерде өзінің дегеніне жетіп, халқымызға адал өнерін ұсынатындай, сондай бір керемет ұрпақ болып өссін дегім келеді, көз қуаныштарыңыз болсын дегім келеді. Ал қадірлі қыз келіншектер, өзім айтқандай бағдарламаның басында, ай дидарлы, күн келбетті деп, сондықтан осы сізге сай болуға тырысыңыздар. Үйде болсын, түзде болсын, сөздеріңізде, істеріңізде, жүріс-тұрыстарыңызда адам баласының көзін қуантатындай, жүректеріне жылылық сыйлайтындай болса, нұр үстіне нұр. Бәрде Алла разылығы үшін болсын деп. Алла разылығы үшін бізге, біздің бағдарламамызға демеушілік танытып жатқан Әл Хайыр Халал мейрамханасына және де жүргізушіге, яғни дәлірек маған, әсем көйлектерін ұсынып жатқан Әл Жазира және де Қазақ Коллекшн көйлектер дүкеніне ризашылығымызды білдіре отырып, бағдарламамыз осындай көтеріңкі көңіл күйде тәмамдаймыз. Келесі көріскенше ел аман, ағайын тыныш болсын. Бата берер қарияларымыздың қатары азаймасын. Сәбилеріміздің түнгі ұйқысы тәтті болсын.